Доцент. Жалпы дінде иман деген мәселе бар, ихсан деген мәселе бар. Иман бұл көбінесе ислам діннің сыртқы амалдары болатын болса, құлшылық мәселелер. Ихсан бұл ішкі рух тәрбиесі болатын. Бұны орта ғасырда инсаны кәміл, кемелдік ілімі деп атады. Кейінгі бүгінде біз Мекемтас ағамыз бастаған топтар бұны ар ілімі деп жатыр. Бұның барлығы соған келіп тіреледі. Ал енді қазақ хандығынан тұсына бері қарайтын болса, қазақ даласын екі мектеп қалыптасты. Исламның сыртқы ілімімен айналысатын, захири ілімдермен айналысатын бұлар ахундар мектебі деп аталды. Сыр бойында қарасаңыз, Қалжан ахундар мектебі өте көп сыр сүлейлерінде. Екінші, ішкі рухани мәселесімен айналысатын ілімдер бұларды ишандар мектебі алып жүрді. Аппақ ишан, марал ишан деген ишандарымыз көп болды. Осы екі мектеп исламның ішкі һәм сыртқы мектебін қатар алып жүрді. Бір жақсы жері араларында бұлардың талас тартыс болған жоқ. Орта ғасырлық тарихты қарасаңыздар, кейде ахлі урафа мен ахлі фукаха арасында, яғни жаңағыдай амал мектебі менен ирфан мектебінің арасында кейде талас тартыс болған болса, қазақ даласында ондай болған жоқ. Себебі дін мен дәстүр екеуі бір-бірімен өте қабаттасып кеткен болатын. Ал енді бүгінде кеше 90 жылдан бері қарап біз дінге келген уақытымызда ана мектеп үзіліп қалғаннан кейін тек сырт формасы қана айтыла бастады. Исламның тек намаз оқу керек болды, ораза ұстау керек болды, бірақ рух халі оған дайын емес. Рух дайын бол. Бұрынғы медреселерде қалай болатын? Бұрынғы медресеге барған балаға бірден мүрит деп атайды, намаздан бұрын оған ақлақты, көркем мінезді үйрететін болған. Ондай жағдайлар орта ғасыр қолжазбаларды оқысаңыз өте көп. Мен ұстаздың алдына барған уақытымда дәптер мен қалам апарғанымда әліппе үйренем деп тәрбиеден бастады дейді. Сен ағаш отырғыз, егін ек, су, әбден рухты сындырып бар, сол болады. Бүгінде бізде тек ислам сырт формасы қалды, ішкі жан дүние қалып қойды. Сабырлық, көркем мінезде ең бірінші шарт бұл сабырлық. Бүгінде 5 уақыт намазын оқиды, жұмадан қалмайды, ішкі амбицияға толы, өкпе, қоғамға өкпелі. Яғни бізде ихсан мәселесі қалып қойды да, сонымен захири сыртқы жағы кетіп қалды бұл күнде. Ишандар мектебінің сол қалпы үзіліп қалды. Дін дегеніміз бұл үлкен мәдениет, өркениет, содан кейін көркем мінез. Мәдениет қай уақытта болады? Мәдениет бұл көркем мінез бар жерде қана мәдениет болады. Көркем мінез болмаған жерде мәдениет болмайды. Бұл тек біздің Қазақстанда ғана жағдай емес. Қазір ислам елдерінің жағдайын қарасаңыздар, көбісінде исламның сырт формасы сақталды деп бүгін дінтанушылар, саясаттанушылар айтып жатыр. Бұрынғыдай бір әулиелік дәрежеге жетіп, бір рухани мәселесімен отырған ұлы тұлғалар өте сирек ислам әлемінде. Тек сыртқы форма, жылтыраған мешіттер, ішінде оның қаншалықты руханият бар. Руханият жоқ жерде ол жан көркем мінезде жоқ. Осыны тек сырт формасын көрген біздің ұлтшылдар айтады, мұны бізге керек емес дейді. Бұның барлығы сол орта ғасырда болған екі мектептен біз айырылып қалдық та, бір мектеп бүгінге дейін келді, екінші мектеп көркем мінез мектебін қалыптастыратын сондай бір бағдарламалармен қалыптастырып солай жасату керек шығар. Отбасыда намаз бар, былайша айтқанда иман барда ихсан жоқ, білім барда амал жоқ заманға келдік. Бүгінгі жастар адасатын, қиналатын, таба алмайтын, біреу ұлтшылдыққа тартатын, біреу анағымға, біреу сақалға тартатын, орамалға тартатын мәселе осы жерден келіп шығады.